Уа Раббым, сен менің жалғыз сүйенішімсің. Жүрегімнің әрбір соғысын, жанымның әрбір сырын тек сен ғана білесің. Саған қол жайып, пәк ниетпен, шынайы жүрекпен жалбарынамын. Раббым, жүрегіме сабырдың ең көркемін, санама даналықтың ең тереңін, жан дүниеме тыныштықтың ең шынайысын нәсіп ет. Көңіліме кірбің түсіретін ойлардан, жүрегімді ауыртатын сезімдерден, жаныма салмақ салатын күдіктерден мені сақта. Аллам, өзіңнен өзгеге мұқтаж етпе, пенделердің қолына қаратпа, тек өзіне тәуекелді ет. Өмірдің сынақтары мені әлсіретпесін, керісінше рухымды шыңдап, сенің разылығыңа жақындатсын. Мен қандай күйде болсам да, жүрегімнің түбінде Алла менімен бірге деген сенім әрдайым бекем болсын. Жаратушы мені тек жақсылыққа жүгіретін, ізгілікке құштар, әділдікті сүйетін, мейірімге толы жан ете көр. Менің көркем мінезімді сыйым, сабырымды қаруым, ақылымды қорғаным ет. Аллам, жанымда жүрген жандарға жүрегімнен орын бермес бұрын, олардың жүректерінде өзіңнің разылығың бар ма, соны көрсет. Лайықсыз махаббаттан, жалған достықтан, алдамшы өмірдің өткінші қызығынан сақта. Мені тек жақсы адамдармен жолықтырып, жаныма шынайы жандарды ғана серік ет. Раббым, егер мен бір нәрсені сұрап, соған жете алмай жатсам, оның мен үшін қайырсыз болғанын жүрегіме сездір. Қабыл болмайтын дұғаларым үшін де өзіңе разымын. Себебі сен мен үшін менен де жақсы білушісің. Аллам, менің өмірім өзіңе құлшылық етуге жүрегім, өзіңді еске алуға тілім, өзіңе шүкір айтуға арналсын. Бұл өмірде де, ақыретте де сенен алыстататын еш нәрсеге жолауымды жазба. Жаратушым, маған екі дүниенің де бақытын нәсіп ет. Өлімім өзің разы болған халде болсын. Қияметте жүзімді жарық ет. Мені сүйікті құлдарыңның қатарынан көр.